Tauday talabınız bolsa, barmaqtay bağınızdın jarqıra, janatına kämil. Er närsene üyrenbekke, er est sözdü uğınbaqqa, tanday qaqtırarlıq önerdi üyrenbekke de talap kerek. Talaptı bolsanız, talaptı boluda er daim eskerseniz, dünyede muratqa jetu de jeñil. Biz bugün Hakim Abay'dın talaptı boluğa şaqıratın naqılı men pikirlerin oy elegnen ötküzüge ınta bildirdik. Talap degenimiz erinbe eñbektenuge, ğılım sözün zerdege tutuğa kömektesed. Ağın Abay jigitter oyın arzan külgü qımbat öleminde keregiz boz balağa talaptılık, er türlü öner minez jaqsı qılıq dep jigitke jeti önerdin az ekenin uğındırsa, el arasına keng taralğan eñkeygen qariyadan eñbektegen balağa deyin jatqa soğatın ğılım tappay maqtanba tuğındısında talap Еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз дегенді айтып, сол талап дейтін асыл істі бойыңызға дарытуға талпынып, сол бір мінездің сіздің де бойыңыздан табылса екен дейді. Талапты ерге нұр жауар, жүріп өмір сүруге. Ақын Абайдың интернатта оқып жүр өлеңіндегі тәлім алуға татитын ұлағатты сөздер. Ақын Абай және тағы осы өлеңінде пайда ойлама, ар ойла, талап қыл артық білуге дегенді айтады. Абайдың бұл сөзінде талап қылмасаңыз, пайданы ғана көңілге алсаңыз, талап дейтін асыл тастың пайда күнемдіктің көлеңкесінде қаларын меңзеп отыр. Білімдіден шыққан сөз, талаптыға болсын кез. Осы Екі ауыз сөз арқылы ақылы елден асқан жанның жалынды сөздері талабы таудай адамға кез болса, бұрынғыдан да жарқырап өзгеге нұр шашарын ұғасың. Білгенге жол бос, болсайшы қол бос талаптың дәмін татуға. Абайдың ынтымақты, елдікті жырлаған атақты сегізаяқ өлеңіндегі ойлы сөздерге мән берген жөн. Мұнда да талапты болуды ескертеді. Абайдың жастарға арналған үлгі өнеге беретін шығармалары тіптен көп ақ. Данышпан ақын өзінің тағылымды сөзінде талапты болуды тағы да алдымызға тартады. Бұл сөзді тасыр ұқпас талапты ұғар. Көңілінің көз ашық сергек үшін немесе сыналар ей жігіттер келді жерің сәулем болса бермен кел талапты ерін. Деп айтқан Абай сөзі талапты болсаңыз алынбайтын тасқамал жоқ екенде көз жеткізеді. Талап дейтін адам бойынан табылуға тиіс қасиет Абай өлеңдерінде арғымақ тұлпар есебінде суреттеліп жаныңызға қазан атын қазынасына балайтын қазақ ұғымына тіптен жақын ете түседі. Талаптың аты арындап, әр қиынға салған шақ немесе өзінің ұлы Әбдірахманға арнаған жырларында тәуекелге нар едің, талап пен терең бойлаған және осыған ұқсас өлеңінде талаптың мініп тұлпарын тас қияға өрледің деп, талаптың тұлпарына мініп тас қияға өрлеп, тәуекелге бел байлаған жастың әрекетін ұрпаққа өнеге етеді. Хакім Абай үрпейген жүрек басылмай талапты көңіл елермес және тағы да талаппен ұшып талпынып шар тарапты көздемес деп талапсыз болсаңыз алды артыңызды ойламайтын адам болып күн кешіріңізді талабыңыз аз болса толайым табысқа кенелмейтініңізді айтады талаптылықтың кісі бойынан табылуға тиіс мінез құштарлық екенін түсінесіз Абай талап дегенді ғылыми философиялық ұғым ретінде де талдаған Әр адам талаптанып, іс қылу үшін де оның шарттарын білу керек дегенді сөз етеді. Білім ғылым үйренбекке талап қылушыларға әуелі білмек керек. Талаптың өзінің біраз шарттары бар. Оларды білмек, білмей іздегенмен табылмас. Абай 32-ші қара сөз. Ойшыл ақын өз шығармаларында талапты болуға
kalay ündese talapsızlıktı da solay sın tezine alıp minep oturadı. Adam balasının en jamanı talapsız. Talap kılışlar da neşe türlü bolan. Hem talaptın özü de türlü türlü. Hem sol talaptardın kaysının sonuna tüsü de birinen biri önerli tırlaulırak geledi. Abay'dan 44-cü kara sözü. Abay'da tanu, adamda tanu. Adamda tanu arkalı öz jüreğine öresin. Boyundağı mininmen küresesin. Abay'dan ölenimin ulağatı arkalı talaptın tulparına, arman deytin asau arızmaqqa minip ömürlik maksat muratımızga jeteyik.